Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы елбасының тапсырмасы шеңберінде трансформациялау бағдарламасын жүзеге асыруды қолға алуда. Әуелгі шаруа қорды басқаратын менеджерлердің білімі мен біліктілігін арттыру. Мықты басқарушы, білімді басшы, ұйымдастырушылық қабілеті жоғары қызметкер. Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының өз қызметкерлеріне қоятын басты талабы осы. Жаңа жүйе бойынша енді қабылданатын қызметкерлердің білімі мен біліктілігі ұштасып тұруы тиіс. Ал бұрынғылардың жұмысын одан әрі жетілдіру керек. Самұрық-Қазына қорының трансформация бағдарламасын тұсау кесер кезінде елбасы тапсырма берді. Бұл тапсырманың аясында жаңағы трансформация бағдарламасында көрсетілген үш бағыт бар. Ол енді біздің қызметкерлер, екіншіден процестер, үшіншіден технологиялар. Әрине, бұның бәрі енді ең басты мына қызметкерлердің біліктілігіне байланысты. Біз бірінші жалпы қадамымызды осы кадрлық саясатты белгілеп алып, осы топ бойынша бірыңғай кадрлық саясат енгізу жөнінде жұмысты бастап отырмыз. Компания кадрлық саясатты жаңғырту үшін таланттарды басқару бірыңғай кадрлық резервімен қызметкерлерді ынталандыру тетіктерін жетілдірмек. Оның ішінде еңбекақы мен оқыту жүйесі бар. Мамандардың біліктілігін арттырудың тағы бір әдісі азаматтарды бір мекемеден бір мекемеге ауыстыру. Бұл өзгерістерге дайын болу үшін компания қызметкерлерін Мәскеудің бизнес мектебінің сарапшылары оқытып жатыр. Үш қағида бар. Бастысы адамның бойында басқарушылық қабілет болу керек. Қызметкердің тәжірибесі, оның өзін өзі ұстауы басты назарда болады. Бұл екі-үш күннің шаруасы емес. Оған асықпай дайындалу қажет. Сессия үш күнге созылмақ. Оның қорытындысы бойынша жұмыс тобы бірнеше ұсыныстар қабылдап, ұлттық компанияның кадрлық саясатын жаңарту мен трансформациялау бойынша тиімді жоспарлар бекітеді. Берік Көшербаев, Сәуле Алдамұратқызы, Қуан Шабуов, Қазақстан ұлттық арнасы.